40 жыл келін болған ененің әңгімесін айтып берейін. Келін, келін, келін ақ, келін болсаң аузың бақ. Келгеніме 40 жыл, сөйлегенім бүгін ақ депті бейшара. 40 жыл сөйлемесең, кімге сөйлемесең? Атаңа, енеңе, күйеуіңе, сенен жақсы адам жоқ. Ен болады ғой, үйде бәрі болады. Енең ұрсып атыр. Сен өзің жұмысыңды істеп жүре бер. Bir уақытта шаршайды қояды айтады. Менікі дұрыс болмапты, мынау үш нәрсе деген жоқ қой маған дейді. Ал ұрысқан кезде күйеуіңмен де, енеңмен де ұрыссаң, үйдің берекесі кетеді. Сондықтан тамақтарыңмен емес, қыздар, келіндер, қабақтарыңменен тойдырып, келген қонағыңа жарқырап қазақтың еншісі бөлінбеген ақ дастарханын жайып, үйлеріңде күніге жұмақ орнатыңдар. Абай мен Мәшһүр Жүсіп аталарың келіскенде, жұмақ қайда десе, тозақ қайда десе айтыпты. Әйелің долы болса, үйіңде күніге тозақ, әйелің күндей күліп тұрған ашық қабақ болса, үйіңде күніге жұмақ депті. Сондықтан барған жерлеріңе тастай батып, судай сіңетін жақсы келін болу үшін, жақсы жар болу үшін, толық отбасының анасы болу үшін, еш нәрсеге, ешкімге өкпелемеңдер. Егер біреу сенің ойыңнан шықпай жатса, ол адамды кінәлама. Күйеуіңді кінәламас бұрын кінәні өзіңнен ізде.